Мынау малина. Малинанын казакчасын билетиндер бар мы? Комментарийге жазыңыздар. Осын көбүсү казакчасын билмейт малинанын. Мен де кийин билген өзүм. Мынау түбүнен караңыздар. 5-6 болуп чыгады. Мынау күзге карай мына эскилери 2 жыл сайын мыналар кураган кезде мына орнуна жаңадан мынандай кайтадан чыгат. Мына караңыздар. Буда бирок пайда бар. Жумусу бирок әжептеуір қиын. Біз кәсіби деңгейде айналыспаймыз. Сонда да көп береді. Әсіресе бұның сорттары бар. Неше түрлі сорттары бар. Біздегі сорт атын ұмыттырмын, бірақ біздегі сорт андай дәмін келтіреді. Кейбір сорттар бар, дәмі болмаса да ана базарларда сатылатын жаңағыдай өте үлкен-үлкендер болады ғой. Кәдімгі дәу-дәу болады ананы. Көрсең алғын кеп тұрады, жегін кеп тұрады, жесең енді мына екеуінің оңды дәмі жақсы, бірақ мына біздегі сортпен салыстыруға жаңағы екеуінің дәмі екі бөлек та, мынанікі побольше жақсы, и варенье анамнан жасаған күшті келеді. Бұл малинаның пайдасы қыста жеген кезде жаңағы тамақтағы не дейді, қақырық тағын не өзі жалпы өкпеге ана шай қып ішеді ғой, бұны жаңағы кафешкаларда да малинаның шайы деп дайындап беретін осы шай. Бұны айналысқан кезде парниктегілер басқаша айналысады. Мынау негізі бір қатарға егіледі. Мынау біздікі наоборот арықтың ішінен тереміз ғой. Сондықтан қиындық туады. Негізінде бұл арықтың ішінен мына жерге егілген болса, мына ортасына теретін болу керек. Бұның биіктігі негізі бұл жиі арасы бұндай қалың болмаса, биіктігі былай ұзаққа қарай кете береді негізі. Тиісінше көп жеміс береді. Бұл жылына 2 рет гүлдейді және 2 рет жеміс береді. Бағасы да қымбаттап келіп отыр, былтырлары есінен шығып тұр. Бұл жаңағы так бізде бірінші жаздың бірінші айының уже 20-ларына пісе бастайды, маусым 20-ларына. Екіншісі августерде гүлдей бастайды, уже сентябрьлерде жеміс береді. Бұл да біздің өзімізге жеуімізге и артылған сәлде болсын сатамыз, бірақ соның өзінде пайда қалады. Бірақ еңбегіне шыдау керек, оңай еңбек емес. Себебі бұны қарау, жаңа күту, арасында шөптерін жылу керек. Теплицадағыдай кәсіби айналыспаған соң еңбегі де ауыр болып көрінеді. Солай.